Сәлем. Сіз спортпен айналысқанда тізе. Мен тобық ауруынан зардап шегетін жас бала емессіз бе? Бұл апофизит болуы мүмкін. Апофизит негізінен сіңірлердің сүйекке бекітілген жерінде қабыну болып табылады. Симптомдары әдетте буын айналасындағы ауырсыну, әсіресе сіңірдің сүйекке бекітілген жерінде болады. Бұл тізе айналасында болуы мүмкін, тобық айналасында болуы мүмкін, және әдетте сезінетін сүйек шығыңқы жерлерде болады. Сондай сол аймақта ауырсыну мен ісіну сезінесіз. Ең маңыздысы, бұл жас кезде жиі кездеседі, және біз симптомға сәйкес емдейміз. Егер сізде ауырсыну мен ісіну болса, демалуды, мұз қоюды, қабынуға қарсы дәрілер қабылдауды, дұрыс реабилитация жасауды және қалыпты жағдайға келу үшін уақыт беруді ұмытпаңыз. Қажет болған жағдайда біз оны жақсырақ түсіну үшін рентген және МРА арқылы қосымша бағалаймыз. Рахмет.